Саламат сіздер ме, құрметті көрермендер. Біліп жүреміз, жазыламыз. Видеоның астында подписаться деген бар, лайк басамыз. Я өтініш, бұндай ақпаратты сіздерге ешкім айта бермейді. Бұл 2022 жылы өте новинка зат. Рилсты білесіздер, я. TikTok сияқты рекомендация шыға береді, неше түрлі видеолар. Яғни, рилсқа сіз көптеген видеолар салып, я, сіз подписчик жинай аласыз. Яғни, TikTok сияқты көріңіз, тірі подписчикке рахат емес пе? Ешкімге жазылып, маған жазылыңыздар деп комментарий жазбайсыздар. Я, ешкімге подписаться етпейсіздер, маған жазыл деп комментарий қалдырмайсыздар, спам жазамайсыздар, блогерлердің астына нетпейсіздер, блогерлер реклам жасап беріп жатқанда нетпейсіздер, шығындалмайсыздар. Сіздердің кететін тек қана не? Бір ғана бұл уақыт кетеді тек қана. Сондықтан маған лайк басып қойыңыздар, я, сіздер. Өтініш лайк басыңыздар, мен қуанамын, я. Я, мен сияқты блогерлер бұндайларды айтпайды. Қазақта білем ғой мен, бұл 2022 жылы новинка подписчик жинаудың. Сіз уже бір айдан кейін, я, рилске видео салып бастасаңыз, я, аф, оны айтам қандай видео. Сіз уже бір айдан кейін 5000-нан уже көп подписчик жинай беру болады, уже бір айдан кейін, уже автоматтар автомат түрде қосылады уже жайлы. Так, енді видеоларды қайдан алуға болады? Авторский болады. Я өзіңізді шеке видео түріп. TikTok-тан алуға болады. Instagram-ның өзінен алуға болады. Жәсе, Instagram жылайтын алмай қойын. Сол білет уже алгоритм, роботы өздерінің программалары. Білет, что сіз банағыда өзінен алып, кері өзіне салған. Я одан Instagram. А, TikTok. YouTube-тан алыңыз, ол YouTube-тан жақсы алыңыз. Әдейім, өзіңіздің авторский қылдырыңыз, монтаждап деген сияқты. Сонымен біз рилске аккаунт ашамыз өзіміз жаңадан. Енді мен білмеймін қандай тематика салу. Мен сіздерге айтпаймын, қазір футбол салыңыздар, футбол күшті, жануар салыңыздар. Мен білмеймін, өзіңіз қараңыз, сіз не салған жақсы көресіз, не көп қарайсыз, соны салыңыз. Тестировать етіңіз, я. Мен сізге гарантия бермеймін, 5000 подписчик болады деп деді. Жай, адамдар солай подписчик жинаған сіздерге айтып отырмын. Ол сіздерде бір айда 100000 болуы мүмкін, 200000 болуы мүмкін, 100 подписчик болуы мүмкін мысалы. Я, сол, так, аккаунт аштық, я, өзімізге арнай, өзіңіз білесіз, айттым, так, екінші YouTube-тан, немесе TikTok-тан, Одноклассники-дан алуға болады. Деген Instagram-а монтаждап салуға болады, немесе бірден солай салуға, я, рилсқа саламыз үші. Я жәлі, сразу 10 видео салмаңыздар күніне. Бірінші 2 видео ертен, 3 видео одан кейін, 5 видео жәлі, жәлі, өзіңізге беріңіз жәлі, жәлі. Ешқандай алгоритм ұнатпайды, сразу бұлай жұмыс жасап кетсеңіздер. Жәлі жасау керек, жәлі, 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 жәлі. Біртінде, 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 біртінде жасау керек. Сіз бұлай риск жасасаңыз, бір риск бұлай жұмыс жасап кетсеңіз, сіз спамы сам ретінде көреді. Енді желательно өзіңіз не разбираться етесіз, сондай салған жақсы. Мысалы мен футбол туралы салған жақсы көремін. Мысықтар туралы салған, жануарлар туралы салған жақсы көремін. Футбол, мысықтар, күшті көремін сондайлар салған. Сіздерге не ұнайды, соны салыңыздар. Монтаждаңыздар күшті. Уникальный видео салсаңыз, вообще халық бағалайды. Мысалы, өзіңіз бір идея келеді, мысалы, Человек-паук, Нет пути домой, трейлер. Әртүрлі тілде. Мысалы, Hello Peter дейді ағылшынша. Оны скачать етіп аласыз YouTube-тан, сіз ары қарай өз сөзіңіз қосып жүресіз. Французша, Bonjour Peter дейді. Итальянша, Lego Peter дейді. Мысалы, корейше, қытайша, Чиша Peter дейді. Сөйтіп, ағылшынша, Hello, французша, Bonjour Peter. Сонда қазақша ассаламу алейкум Питер десеңіз, ол халыққа жүріп кетеді, потому что уникальный видео салып, оған дейін ешкім салған жоқ. Яғни сіз ойлап таптыңыз, сонда халық сіздің еңбегіңізді бағалайды. Я, өздеріңіз бірден ойлап табасыз. Лайк басамыз, жазыламыз,
жалсаңдар, мен қатты қуанамын.